Өзбекистан мен арадағы жүк тасымалы алдағы жазда үш есеге артады Екел шекарасындағы шекарасындағы қапланбек кеден бекеті тамызда қайта ашылады нысан қазір күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр ал жібек жолы бекетін қайта жөндеу 2025 жылға жоспарланып отыр бұл туралы өткізу пункттерін жаңғырту бойынша қазақстан мен өзбекстанның өкілдерінен жасақталған жұмыс тобының кездесуінде айтылды қазақ өзбек шекарасындағы жібек жолы гишт куприк қапланбек науаи сияқты ірі өткізу бекеттерін жөндеу туралы шешім екі ел президенттерінің тапсырмасымен қабылданды осыған сай арнайы жұмыс тобы құрылған реконструкциялау жобаларын қос тарап бірлесе атқарып жатыр негізінен жеке тұлғалар жүретін жібек жолы пунктінен былтыр тоғыз миллиондай жолаушы өткен у здесь ограничений нету потому что у нас реконструкциялау жұмыстарынан кейін бұл бекеттің өткізу қабілеті тәулігіне отыз бес мың жолаушыға дейін ұлғаяды жаз айларында тәулігіне елу мыңға жуық азаматты қабылдап жүр қазір жөндеу жүріп жатқан қазақстандық қапыланбек пен оның өзбек тарапындағы наваи өткізу пункттері биыл ашылады деп жоспарланған бұл екі бекет іске қосылса жүк тасымалының көлемі үш есеге артады түркістан облысы аумағындағы қапыланбек өткізу бекеті негізінен тауар тасымалына арналған бұл жерден жеке тұлғалар да өтеді ал қазақстандық жібек жолы бекетімен ұштасып жатқан гишт куприк өткізу пунктінде жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстарын биыл аяқтау көзделіп отыр пропускная способность увеличится в три 3... гешт куприк бекетін реконструкциялау былтыр жазда басталған биыл тамызда аяқтау жоспарда бар кеден бекеті тәулігіне мыңдаған жолаушыдан бөлек бір мыңдай жеңіл көлікті өткізуге қауқарлы жөндеу жұмыстары аяқталған соң үш мыңға жуық автокөлікті қабылдайтын болады бұдан бөлек бір мезетте 12 жеңіл көлік пен тоғыз автобусты тексерістен өткізе алады жалпы қазақстан тарапы қапыланбектен бөлек қазығұрт атамекен сияқты кеден бекеттеріне жөндеу жүргізіп жатыр оның үшеуі де биыл қайта пайдалануға беріледі реконструкциялау жұмыстарының барысын екелдің жауапты органдары үнемі қадағалап отыр базаргүл отыншиева өзбекстан